балалардың барлығын мектеп сабақтарына апарып тастаннан кейін осындай көрініс болады үйде иә примерно негізі тазартып жинауға болады бірақ назерке счастливая мама счастливая семья деген білесің ба так что ештеңкеге қарамай ұйықтап ал дедім екі сағат а души ұйқымды қандырып ұйықтап алдым да бір кезде ханшайымның шығатын уақыты болып қалыпты мектептен сағат онда барып ханшайымды алдым үй әлі сол қалпында жиналмай тұр ойлап қалмаңдар жинап кетті екен деп аяқ астынан пысық болып кетіп жүрсем тағы да құдай сақтасын ондай өзімен кетсін сосын ханшайым екеуміз тәтті мәтті тығып қойған барлығын шығарып жақсылап отырып шай ішіп алдық енді жақсылап киініп алып ханшайым екеуміз раянаның мектептен шығатын уақыты болып қалыпты мектепке барып раянаны алдық екі қызды ата әжесінің үйіне апарып тастадым кірпіктерім өзімен өзі ағарып кеткен ғой соның анализдерін өткізіп жүрмін неден екенін біле алмай жатырмыз ойлап қоямын бір жерге саяхаттасам қарайып кете ме екен деп жолдан осындай күшті оформлениены көрдім ше күзге әдемілеп жасап қойыпты бір магазин ба бірнәрсенің сыртын сосын ветелиганы емдейтін центрға келдім витилига деген алапес беті денесі ә, болып кетеді ғой ше кейбір адамдарда соны ветелига дейді екен Мен ондай емес шығар деп үміттенемін сосын шығып бара жатыр домик на колесах па сондай көрдім күшті иә осы ұнайды маған ше ә. мектептерге осындай сапсар, сары американский кинодағыдай автобус беріпті ғой иә молодец молодец дамып жатырмыз сосын апортқа келдім апортты ше түкпір түкпірін бәрін білемін ғой мен жүз он пайызға қыздар мен айдың жиырма бірі мен жиырма алтысы уақытысын жаман жақсы көремін ше өйткені сол кезде ютубтан маған айлығым түседі осы жол үш жүз мыңнан аса зарплата түсті күшті да ә? қалаған жұмысыңды істеп балаларың жанында немесе қыдырып ұйықтап жатсаң да ақша түсе береді ғой ютубтан дәл мен сияқты жасаған тірліктеріңізді видеоға түсіру арқылы ютубқа салып доллармен ақша табуға болады ой өтірік деп шығатындар бар мен ешкімді көндіріп әуре болмаймын просмотр үшін ақша төлейтін тек осы youtube платформасы менде үйренгім келеді десеңіздер пожалуйста дайретке жазыңыздар юuтуб курсыма қатыссаңыздар болады ешкімнің қолына қарамай қалаған затыңды алып осылай сумкаңды ақша толып жүргенге не жетсін иә мен обедте болып қалыпты саламброны жаман қатты жақсы көремін ше әсіресе фри мен сырын соус это отдельный вид искусства сонымен алтын ордаға соқтым ақша деген қойсын ба нәрсе алғым келіп тұр ғой қыздарға үйге киетін лоссина кофта бірнәрсе шінәрселер алдым негізі бір нәрсе асам ба деп кіргем. нағып сөйтеміз біз қыздар өзімізге қимаймыз деп бала шағаға келген кезде ала береміз ғой ештеңкеге қарамай сонымен екі қызымды алып үйге қарай қайттым бүгінгі күніміз осылай өтті баршаңызға рахмет